Assalamu alaikum kadirmende telekörürmendir. Bugünkü bağdarlamamızda üydün terezesini koyudu körsetemiz. Al onu koyatın mamandar menin kasımda Azimbek, Dәулет және Еркебұлан. Міне осы мамандардың көмегімен бүгін тереземізді қалай дұрыс қою керек екенін сіздерге айтып отырып түсіндіреміз және қоюды көрсетеміз. Әзімбек, жалпы енді терезені қалай дұрыс қою керек? Бұл терезенің сапасы қандай? Өзіңіз бір ауыз айтсаңыз. Бұл пластик Қазақстан өнімі. 2012 жылдан бері Қазақстан саудасында жүрген профиль. Осы пластиктен біз терезе құрап жасаймыз, и өзіміз орнатамыз. Олай болса, қадірмен телекөрермендер, терезе қоюды бастайық. Міне, құрметті көрермендер, енді терезені салуға кіріскелі тұрмыз. Қалай салыну керек екен, Әзімбек орын барлығын түсіндіреді. Енді Азеке, бірінші тереземіздің алдында келгеннен кейін атқарылатын алғашқы жұмыс неден басталады? Алғашқы жұмыс подоконниктен басталады. Подоконникті қалай дұрыс өлшеу керек? Подоконникті мысалы, қандай подоконник мына жерге қоямыз? Қабырғаны бірінші өлшейсіз, қабырғаны қарайсыз. 20 сантиметр шығып тұратын болса, міндетті түрде сіз 20-лық подоконник алуыңыз керек болады базардан. Подоконник не үшін біз 20 сантиметрге аламыз? Өйткені сырттан 5 сантиметр откосқа қалады. Қалған 5 сантиметр мына жақта құлаққа қалады. Құлағын шығарамыз олай. Жанына қарай. Жанына қарай шығады, иә. Дәл қазір бізге керекті 20 сантиметрлік подоконник. Ол 20 сантиметрлік подоконник міне тұр. Иә. Былайынан көресіздер 20 сантиметр екенін. Осы 20 сантиметрді біз кесіп қазір дайындаймыз. Олай болса өлшейік, қанша сантиметрден кесу керек екен. Иә. Әкеңіз екінші жағын мен ұстап тұрайын. Өлшеуден алдын мына қабырғаның проемын қарайсыз. 139 сантиметр өзі шығып тұр. Терезенің оны 130 сантиметр, иә? Біз оны қысылып қалмау үшін 1 сантиметрге қысқартып кесеміз. Қазір қалай кесіледі көресіздер. Жақсы, енді бұны өлшеп кесіп беретін бізге Дәулет мырза, иә? Дәулет мырза кесіп береді қазір. Онда Дәулет шебермен осыны қалай кесу керек екенін көрсетеміз. Терезе қояр кезде алдымен дәл осылай терезе алды тақтайшасын өлшеп кесіп алу керек. Мұндай тақтайшалардың өлшемі әр түрлі болады. Сондықтан терезе қояр кезде осыны есте ұстап, үйіңіздің қабырғасының қалыңдығына байланысты алғаныңыз жөн. Көріп тұрғандарыңыздай, подоконникті біз кесіп алдық. Енді бұл подоконникті қалай біз дұрыс орнатамыз? Алдымен өзінен шыққан қаңқасын былай қоясыздар. Бұны қойған себебіміз, бірінші очередьте пенаға запас қалады астында, пена ұруға. Екіншіде бұл уровеньді дұрыс келтіруге бізге көмек береді. Міне көргендеріңіздей подоконник міне дұрыс кесілді, құлағы да шықты и сырттан 5 сантиметр запас қалды. Енді подоконникті біз уровеньге келтіріп алуымыз керек. Міне подоконнигіміз тоже уровеньде тұрыпты. Енді екінші очередьте біз раманы алып кеп подоконникке қатырамыз. Терезе алды тақтайшасын дұрыс деңгейде тұруы маңызды. Өйткені терезенің түзу не қисық болуы деңгейдің дұрыстығына байланысты. Міне енді біз терезені алып келдік. Терезені қоюдан алдын дұрыстап қарап аламыз, проемға дұрыс келіп тұр ма. Бұл тереземіз проемға дұрыс келіп тұр. Міне міндетті түрде пенаға орын қалу керек. Подоконникті рамаға қатыру үшін бізге мынандай 7 сантиметрлік шұрыптар керек болады. Бұның міндеті рама мен тақтайды арасында шел қалдырмайтындай жабыстырамыз, қатырамыз орнына. Шырпай беріп ол. Раманың размеріне байланысты 4 жерінен қатырамыз. 4 шырппен раманы подоконникке қатырамыз. Сол кезде ол мықты ұстайды. Біз подоконникті рамаға қатырып болдық. Көресіздер міне әдемі тұрыпты. Енді кезекте біз перфораторды аламыз. Перфораторды алып, 5 жерінен сатамыз. Мына жерден сатамыз, мына жерден сатамыз, мына жерден и 4 жерінен 5 жерінен сатамыз. Қазір мен көмекшім сіздерге оны қалай қатыру керек екенін көрсетеді. Бірінші кезекте 2 астын қатырып аламыз рамаға. Ол үшін бізге перфоратор, шүрпайыр и шүрптар керек болады. Терезені ұстататын бұрандалы шегелердің орнын дайындау үшін
деңгейді қолдана отырып тесіктерді мұқият тесу керек. Егер қисық тесіп тастайтын болсаңыз, терезеңіз де солай орнатылады. Сондықтан барынша мұқият болу керек. Барлық 5 тесікті тесіп алғаннан кейін деңгейін анықтап отырып, кезек-кезек терезені бұрандалы шегемен қатырып шығасыз. Ашылып жауылатын есігін саламыз. Қалай салу керек екен, сіздерге мен қазір көрсетемін. Шегелерін ең алдымен жоғары жағынан бастап саласыздар, сіздерге төменгі шегелерін салуға сол кезде оңай болады. Міне қадірменді телекөрермендер, Әзімбек бауырымыз өзінің командасымен терезені орнатып болды. Ендігі кезекте әйнегін салуымыз керек. Мен енді көмекке келдім, қолымнан келетін тілік сияқты. Енді Азеке, қалай саламыз өзіңіз, айтып көрсетіңіз. Да, қазір бірінші очеретте штабиктерін шешіп аламыз. Бізге стамеске керек болады, резина молоток керек болады. Мынандай шеліне салып, былайына ұрсаңыз, штапик шығады. Мынаны алатын кезде міндетті түрде адаптер жүрмеңіздер. Оң жағы оң жағында, сол жағы сол жағында тұрсын. Жақсы, андағын бер жағына қойып қоямыз онда. Иә, бұны алып оң жағына қоямыз. Оң жағына қоямыз. Осы жерге, осы жерге қоя береміз. Сосын астындағы штапикті шығарамыз. Бұны шығарудың жолдары көп. Мен өзім үйреніп қалған тәсін былай шығара саламын. Оңай. Мынаны да аласыз, мына шетін басасыз. Мына шетін бастырып штапикті салып, былай бұрасаңыз шығады. Бұны сол жағымызға қоямыз. Егер бойыңыз жетпей аласы болып тұрса, мына штапикті аласыз да, былайынан аласыз. Мына жақ тесіп тастапсыздар ғой, неғып тесіп тастадыңыздар? Бұл тескен себебіміз жел кірмейді. Сырт, мына жел кірмеу үшін бізде мына резинкелер қазір стекло қаққан кезде шелдің бәрін жабады. Бұны тескен себебіміз қатты дауылды жаңбыр болған кезде кірген су мына шеттен, мына тесіктерден кіріп, мына сырттан ағып шығып кетеді. Сол үшін, ол иә? Басқа қызметі жоқ па оның? Басқа қызметі жоқ оның. Жақсы, онда резинкелерін қояйық. Асында міндетті түрде қою керек андағын, иә? Міндетті түрде қою керек. Егер бұл болмаса? Бұл болмаса, стекломыз мына тешкамыздың сковасына тиіп сынып қалуы мүмкін. Жақсы. Ал енді өзім ұрайын, не? Келіңіз. Оп, бісмилла. Астына қоюымыз керек бірінші, е? Мынаны ортасына былай келтіріп аласыздар, міне. Жоғарысында абайлап байқап саласыздар. Сіз ұстай тұрыңыз, мен өзім қазір бұны ұрайын. Жақсы, міне. Бірінші астынан бастап. Астынан бастап кіргізу керек, е? Көмекшіңіз болса, астынан баста кірдіресіз. Көмекшіңіз болмайса, үстінен баста бұрасыз. Үстіңізге, басыңызға стекло құлап кетпеу керек. Шиша құлап кетпесін басыңызға. Ұрған кезде мынаны бұрышын келтіріп алып, балғамен ұрып отырамыз. Жан-жанына қарайсыз, темір бір-біріне тиіп қалмау керек. Астын міне. Бұрышына салып аласыз. Жоғарысында дәл осылай бұрышына салып аласыз міне. Екі жағын бірінші кигізіп алдық. Иә, екі жағын кигізіп аласыз міне. Орта осылай тұрады. Мынаны ұрғанымызға ыңғайлы болады. Енді жоғары жағын ұрып аласыз. Сонымен екі шетін ұрып алғаннан кейін мынаны бүйтіп бастаңыз өзі келеді размер. Екі жағы бір-бірін итереді. И, бір-бірін итереді. Сосын ұрып шығасыз қалған размерді. Ал біз терезені ұрып болдық. Ендігі біздің кезегіміз мына қалған, ашылып қалған шелді дұрыстап пенамен толтырамыз. Пенаны толтырудың өзіндік тәсілі бар. Көпіршікті әбден шайқап алғаннан кейін аузын төмен қаратып, жоғарыдан төмен қарай шашып шығасыз. Біршама уақыт өткеннен кейін көбік қатып, терезенің саңылауларын бекітіп, әрі берік ұстап қалады. Қадірменді телекөрермендер, осымен бүгінгі бағдарламамызда көрсетпек болған тереземізді көрсетіп, салатын салып болдық. Ал енді Әзімбек бауырым, бұл терезе осымен бітті ғой. Осымен бітті, иә. Жақсы, онда осындай сапалы жұмыс көрсететін сіздерге және біздің түсірілім барысында көмектесіп терезені салуды көрсеткен
командаларыңызға алғыс білдіреміз. Алла сіздеріңізге береке берсін. Жақсы, рахмет. Қадірменді телекөрермендер, осымен бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келесі бағдарламамызда қауышқанша аман сау болыңыздар.